Қалакымы Еркебан Баяхметов заводской кентіне арнайы іссапармен барды. Мұнда Нұрдан партиясының Степногорскалық филиалмен бірлесіп, кент тұрғындарын қабылдады. Елдімекен азаматтарын кентішілік жолдардың жөнделуі қызықтырды. Мұнда белгілі болғандай, Бауыржан Момышұлы, Абай Құнанбаев және Етекбай би көшелеріндегі жолдарды жөндеуге өтінім білдірген. Өтінім мақұлданған жағдайда 2020 жылы екі көшеге орташа жөндеу жүргізу жоспарланып отырған көрінеді. 184 миллион бар Ақсу заводскойдың ақшасы. Вот мына водопроводтың республика қаржылар олар берді ақшаны. Осы настроение болған жоқ, подрядчиктер жаман болды, өзіңіз білесіз. Сол ақшаны әкім бөлімді. Соның ішінде 100 миллион ақша, это жолдың ақшасы. 100 миллион ақша. Соның жартысы 50 миллион Ақсу, жартысы 50 миллион заводской. Кент ішіндегі апатты үйіндіні жою мәселесімен келген азаматқа бұл бағыттағы жұмыстар барысы 2020 жылдың көктем айларында жүзеге асатын жеткізілді. Тағы бір тұрғын орталық жылту жүйесіне қосу бойынша сауалын қойды. Бұл ретте сәулет және қала құрылысы бөлімімен жобалық сметалық құжаттамалар әзірлеуге берілген жай бар. Кездесу жалғасында заводскойлықтарды су құбырын орнату және тұрғын үйдің мәселесіне қызықтырып, тиісті жауаптар ұсынылды. Қоғамдық қабылдаудан соң шаһар басшысы заводской кентінің әкімі Марат Мадияровқа айтылған мәселелерді бақылауда ұстап, жұмыстар барысының жоспармен жүруін қадағалау тапсырды.